Армысыздар боксер жанкерлер, Сүлеймен промоушен YouTube каналының көрермендері. Арнамызға қош келдіңіздер. Өздеріңізге мәлім боксшымыз Айдос Ербосынұлы 5-ші қараша күні кубалық Дэвид Моррелмен жұдырықтасады. Осы мақсатта батырымыз Американың Миннесота қаласына аман-есен жетіп, бүгін таңда жекпе-жек алдындағы пресс-конференция өткізді. Бүгінгі шығарылым осы жайында болмақ. Ендеше бастаймыз. Бүгін таңда WBA-дің чемпиондық белбеуі үшін таласқа түсетін Айдос Ербосынұлы қарсыласы Дэвид Моррелмен пресс-конференция өткізді. Басты жиыны Showtime YouTube каналынан тікелей эфирде көрсетілді. Жиында қос тарап бір-бірлеріне деген ой-пікірлерімен бөлісті. Түсінгенімізде екі боксшы да тек жеңіс үшін келген. Оны өз сөздерінде де ашық айтты. Айдос өзінің бұл кездесуге тыңғылықты дайын екенін жеткізіп, жұртшылыққа батыл пікір білдірді. Енді қазір Қазақстанда сезон ахоты болып отыр ғой. Мен осы сезон охотыда енді Америкада жүрмін. Алан қалауымен. Мен охотникпін енді. Кішігірім. Өзім ауылымда. Сондықтан қазір енді мен Америкада жүргендіктен осы сенбі күні рингте Моррелге охотиться ететін боламын. Окей. Алла бұйырса жекпе-жек тамашалайсыздар. Охотаны көресіздер. Керемет охота болады. Ал Дэвид Моррел болса қарсыластан қаймықпайтын айтты. Тіпті жекпе-жекте Айдосты нокаутқа жіберетініне 100% сенімді екенін жеткізді. Сондай ақ кубалық бокс стилінің нағыз қандай болатынын рингте көрсетемін деді. Мен Айдосқа қарсы тұра аламын. Оның соншалықты қарны аш деп ойламаймын. Оның бұл жекпе-жекке қосылғанына қуаныштымын. Енді нағыз бокстың қандай болатынын көрсететін уақыт жетті. Нокаут шамамен 8-ші раундта болады деп ойлаймын. Жанкүйерлеріме айтарым, менің жеңісімді тойлауға дайын болыңыздар. Пресс-конференцияда Айдос кубалық мектептің расымен мықты екенін, алайда тек әуесқой бокста ғана жақсы дамыған, сол себепті ешқандай қорқыныш емес екенін айтты. Бұда бар күш. Бізде де бар. Бұның екі қолы бар, менің де екі қолым бар. Тілмен көп нәрсе сөйлей беруге болады. Бірақ рингте ертең мен жұдырығым сөйлейтін болады. Менің күшімді, жұдырығымды сол кезде көретін болады ғой. Әрине, мұндай батыл сөздер кубалықтардың шамына тигені сөзсіз. Дэвид Моррел Айдостың пікірінде келіспет. Керісінше жекпе-жектен соң кубалық бокс тарихымен таныстыратын боламын деп жауап қайтарды. Мен Айдосты аяймын. Ол не болайын деп жатқанын да, тарихты да білмейді екен. Мен оған бокс кешінде барлығын үйретемін. Сондай-ақ кездесуде Айдос алдағы жоспарларымен де бөлісті. Ол Дэвид Моррелді жеңгеннен соң Дэвид Беневидеспен жұдырықтасқысы келетінін айтты. Айдостың пікірінше, екінші орта салмақты абсолютті чемпион Сауль Канело Альвареспен рингке шықпас бұрын Беневидес секілді боксшылармен кездесіп, өзін дүйім жұртқа дәлелдеу қажет. Америка шоуды жақсы көреді, мен білем. Бірақ по факту келген кезде, мысалы, Дэвидта менде ауыз толтырылып, мақтанып айтарлықтай әлі ешнәрсе доказать еткен жоқпыз профессиональный бокста. Мықты бір нәрсе дәлелдеу үшін Беневидес сияқтыны ұту керек. Осылайша қос боксшы пікірлерімен бөлісіп, жекпе-жек алдындағы көпшіліктің көкейінде жүрген сұрақтарға жауап берді. Осыдан соң алғашқы көз түйістіру өткізіп тарқасты. Енді сізбен бізді үлкен бокс кеші күтіп тұр. Еске сала кетейік, Айдос Ербосынұлы мен Дэвид Моррел арасындағы айқасты жексенбі күні таңғы сағат 8-де хабар арнасынан тікелей эфирде тамашалай аласыздар. Ал біз өз кезегімізде әлжетті қалт жібермей сіздермен бөлісіп отырамыз. Сол себепті бізбен бірге болыңыздар. Ол үшін арнамызға тіркеліп лайк басып кетіңіз. Алдағы күндері тағы да қызықты ақпараттармен бөлісетін боламыз. Өткізіп алмас үшін қоңыраушаны басып қойыңыздар. Ендеше келесі кездескенше.